Ассалаумағалейкум достар. Сендермен бірге мен Мейірбек. Достар, бүгін біз Майнкрафт ойнауды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Достар, ең алдымен видео басталмас бұрын достар, сендерге қазақша Майнкрафт деген арнаны ұсынамын достар. Бұл жерден сендерсі, яғни Майнкрафттан видео көре аласыңдар. Давайте осы арнаға тіркелеміз. Қараңдар, бұл Free Fire'да түсірер екен. Бұл сендерге пиарда жасап тұрады. Давайте осы арнаға тіркелеміз достар. Bedwars және менің қызықты ойындарым деген сияқты Skywars'тан өзі көрсетіп кетер екен достар. Давайте осы арнаға тіркеліп 100 подписчикке шейін жеткізіп тастайық достар. Және де достар, менің арнама да тіркеліңдер, жарай ма? Менің арнамды да 100 подписчик қылып тастайық. Осы арнаға да тіркелеміз. Бұл керемет Майнкрафттан видео түсіреді. Давайте біз видеоға кеттік. Салам достар, сендермен бірге мен Мейірбек. Достар, бүгін біз нубтың өмірін жалғастыратын боламыз. Яғни айтқанда, мен бай нубтың өмірін жалғастыратын боламыз. Достар, алдыңғы серияда керемет алмаздар тауып алдық. Достар, өздерің айтыңдар, комментарияға қалдырыңдар. Достар, мен осынша байым, бірақ әлі компьютер алып келмеппін бөлмеме. Жарайды, кейін алып келермін оны. Достар, бүгін біз не істейміз? Бүгін біз не істейміз деп ойлайсыңдар, давай комментарияға қалдырып кетіңдер. Бүгін біз достар жорыққа шығамыз ба, әлде ауыл аралаймыз ба? Комментарияға онты жазып кетіңдер достар. Жарайды, біз кеттік. Достар, мен алдыңғы серия айтқандай керемет көлік сатып алдым. Және де мен осындай киімдер мошерге қойып қоя салдым. Жарайды. Осындай керемет үйде тұрамыз да достар. Қараңдаршы. Осындай үй маған қатты ұнады, бар ғой. Балконға тез шыққым келіп кетсе, осы жақтан шыға салам, бүйтіп отырамын, сосын мына жерде ауада рахаттанып. Мына мусорға тастай салу керек еді. Жарайды. Достар, осындай табиғаттың ауа райы да күшті болады да, яғни ауасы свежий. Жарайды, мен барып жуынып қайтайын. Менің ішім ауырып жатыр достар. Ой, не деген ішіне ауыра беретін. Бүйтіп ішім ауырады деп ойламаппын достар. Жарайды, мына жерге ваннаға түсіп алайық. Хоп. Ваннаның суы да жылы екен, жуынамыз. Міне керемет. Душқа да түсіп ала салайын. Хоп. Опа, керемет, достар. Достар, мен бұдан кейін киімді шешіп жүруді ұйғардым. Әйтпесе деген киіммен суға түсіп кете беріп, бұлайша айтқанда надоел шықты. Жарайды, қолды жуып аламыз. Және де шығамыз да достар. Біздер деген зомбидің дауысын естіп жатырық. Мусорға тастап келейік мұнаны біріншіден. Достар, алдыңғы серия айтқандай, мына жерде бізде подвал бар. Ішінде сандықта алмаз әлі де тұр. Менің қарным ашып жатыр мусордан бұрын. Ой достар, мына жерде есікті бұзып кетіпті. Демек үйде жүр деген сөз зомби. Қайерде деп ойлайсыңдар? Демек бассейнде достар, ол бассейнде жүреді. Есіктердің бәрін бұзып кеткен. Неге достар, қараңдар, есіктің барлығын бұзып кетті. Ол жақта жүрмекен. Ой достар, мына зомби қуады екен. Демек ауылды да бытышын шығарған деген сөз ғой. Оны көрсетем оған әлі мен. Өрмекшілердің дауысы шығып жатыр, естіп атқан болсаңыздар, қараңдаршы. Жарайды. Мына жерде тамақты алып алайын. Тамақ болғанда алманы алып алайын. Ой достар, осы қасында жүрген сияқты ше. Жеп алайық. Осы қасында жүрген сияқты зомбилар. Неге екен білмеймін. Осы жақта ма екен әлде? Ой достар, мынаны қараңдаршы. Не деген? Телевизорда бұзып кеткен ба? Ой достар, бүгін не болып жатыр? Что-то деген зомбиларын қуды. Конкретно қуды. Бәрін бытышын шығарамыз әлі. Қарап тұрсын, бұл жерде. Достар, неге? Бізде есікті бұзып тастаған. Мына жерде зомби криперлер өліп кеткен. Крипер қайдам өліп жүр? Ой, скелет достар. Анақта алтын броня киіп алып скелет жүр. Бізде достар, үйім тыныш, әйтеуір аман.
ауылды көріп қайту керек. Айтпашты достар, бізде ауылда. Демек мыналар конкретно қуды ғой. Атакаға шықты ғой. Аңсап тастадық. Зомбилар деген атакаға шығайықшы деді ғой да. Жарайды, есікті не үшін ашып жатырмын, бір жағы ашықпайлы. Достар, онда біз алмаздан броня жасап алып, біздер деген, жарайды, бүйтіп айтпай-ақ қояйық. Короче, осы киімдерді киіп кете берейік. Әйтпесе деген мына зомбиларын құтырып қапты. Достар, бірден киіп алып жатыр ғой. Қылышты аламыз, қалқанды аламыз. Қалқан обязательно. Ой, қалқан. Қалқанды тақтық. Ал енді біз зомбиларға атака жасаймыз, достар. Әйтпесе зомбиларын бізге атакаға шығыпты ғой. Біраз нәрсен қиратып кеттің. Қараңдаршы, достар, үйімнен телевизорды қиратқан бай. Мен ұйқыдан тұрам дегенше не болып кеткенін түсінбей қалдым ғой, достар. Мына жақта деген енді зомбиларға атакаға шығамыз. Бізде қақ түстің ортасы, демек олар не істей алмайды, яғни. Атака! Хоп! Опа! Достар, міне. Хоп! Деп қашып қаламыз да, достар. Үстіп қашамыз да. Бүйтіп, ұр. Ой, достар, не болып кетті? Достар, осылай ұра берекен. Ол өзі түсті, достар, өзі үшін түсті. Демек, өзінің оғына өзін өлтіреміз. Міне қараңдар, достар, керемет па? Бүйтіп өзімді ұрып қойын. Өзінің оғына өзін өлтірдік, жарайды. Енді біз қалай шығамыз? Что-то түсінбедім, достар. Достар, мына жерде текст деген қошы. Үйімнің құрылысынан алдым текстеп, короче. Үстіп биікке көтер жасаған ғой. Ол үстіп шыға салдық енді. Керемет, достар, үйім керемет болып тұр. Маған қатты ұнап жатыр ше үйім. Еще алдына электронный почтаға қойған тұңғы. Электронный емес, енді почтада. Жарайды, біз ауылды көрейік. Ауылда демек деген. Бізде атакаға шығып ауылды қиратқан ғой, достар, да. Так. Зомбилеріңнің бірін қалдырмай қарамыз ғой, әттесінен әлет. Қаяқта, Ана жүр ғой, құттырып жүр ғой, құттырып. Бергендері, маған қарсы шығыңдар одан да. Шығаласындар ма маған қарсы? Мәші қаласындар. Бергелі, қорқақ, қайдасың? Қорқақ қашып кетті бір жақа. Броня киіп алған зомбилер де болуы мүмкін, достар, сондықтан қарап абайлап жүру керек. Әсіресе олар көбінесе суда тұрады. Неге? Өйткені жанып кетпес үшін, достар. Біздерде деген мына қорқақ зомбилар қайда кеткен? Күндіз болғандықтан бәрі жанып кетмеген, жарайды. Онда түнде атакаға шығамыз ба, достар? Давайте түнде атакаға шығамыз. Мына жақта деген осындай бар екен. Жителдерді қырып кетпепті, әйтеуір, достар, әйтеуір жителдердің біраз аман қапты. Тепшекке жетіп аламын ба десем, аяғыма ұрып жібердім ғой. Байқаусызда әдейі. Жарайды. Мына жерде меді біздің железаларымыз қайда еді? Железа көп еді. Осы шақашы, достар, бірнеше сақшы жасап қою керек. Әрине, зомбиларға қарсы шығып тұрады, сондай голем, железный голем жасап қоямыз. Железалар көп болу керек, достар, менде ше. Что-то неге таба алмай жатырмын. Әлде зумруд пен алмаз ғана меді? Жарайды, біз мына жақта барьердің ішін көрейік. Бұның ішінде алмаздар бар екен, біраз, достар. Оқты. Бұл жақта алмаз бар екен, білмеппін. Енді бұл жақта тұра берсін қағандары. Бізде де деген, достар, зомбиларды көрмедім что-то. Олар жаман тығылып, әні өрмекші көрдім біреу. Енді тығылып қашып жүр ғой бізден, достар. Жарайды, біз үйге барайық. Что-то менің жаным кеткен жоқ. Өйткені маған қарсы шығамады. Зомбилар. Зомби апокалипсис деген сияқты видео күткен болсаңдар, достар, давайте комментарияға жазыңдар. Сондай видео шығаратын боламыз, достар. Және де, достар, Нубпен Про көргілерің келсе де, комментарияға қалдырып кетіңдер. Нубпен Про түсір дегендей. Мен міндетті түрде түсіретін болам Нубпен Проны.
Енді сіздер айтпасаңыздар да түсірейін деп жатырмын. Енді қызық шығар сіздерге деп ойлап жатырмын да. Сондықтан Нубпен Про түсіреміз достар. Жарайды, бізде осындай бір 10 минуттық видео болды енді. Аз болып қалғанына ренжімейсіңдер достар. Давайте арнаға тіркеліп лайктарыңды аямаңдар. Бүгінгі серия осындай қызық болған болса, лайктарыңды басамыз достар. Жарайды, сендермен бірге болған Мейірбек. Бәріңе сәттілік, қош сау болыңдар достар.